демек ә, периодлар деген теманың 11 ші сабынан бастап көреміз бізде бірінші апай бөлшектерге айналдырып алайық Қаусырманың ішінде бір цифр болған үшін бір тоғыз үсті бетіне алты минус қаусырманың ішінде екі цифр бар ма бөлшектің бөліміне екі тоғыз түседі қырық бес қаусырма жауылады мынаны да бөлшек бөлшекке үстіне 30, ұлма бөлім тасырманың ішіне 99-дан тоғызды он бірге көбейтсек тоқсан тоғыз болады ал тоқсан тоғызды бірге көбейтсек алпыс алты алынған қырық бес бөлінген тоқсан деп қоямыз бізіне өзін жазып демек алуды орындаған кезімізде ә, ге бірге екіге асты беті тоқсан тоғыз көбейтілген отыз ә, үш қысқарып асты үсті он бірге бөлінеді ғой отыз үшке бөлінеді ғой бір болады асты беті болса үш болады тоғыз болады астын үстін отыз үшке бөлетін болсақ мынаақ үш 3 бір бөлінген үш енді және қысқартамыз үш пенен жиырма бір қысқарып кетеді жеті мынау бір болады үстінде жеті астында тоқсан деген жауабымыз қалатұғын екен де бұндай вариантымыз ә... Ә, вариантта жасырып қойған екен жоапты. Ә, оны қалай табамыз десе біздер бұны улық бөлшекке айландырып көреміз улық бөлшекке қалай айландырамыз десем жетіні <coughs> 99 тоғызға бағана формада бөлуіміз керек нөл түр береміз нөл болады және нөл берсек, мына жаққа және бір нөл қосылады жеті ға тоқсан тоғызға бөлетұғын болсақ біздер жетіден береміз алпыс үш алты алпыс тоғыз болады алған уақытымызда де жеті 0, нөл қалады демек бір нөл береміз мына ақ 1 бір нөл беретін болсақ жетпейді және бір 0 беріп мына жаққа да бір нөль беруіміз керек енді және жетіден береміз және 693 болады және алған уақытымызда бізде де жеті қалады нөл нөл және бір нөл беруіміз керек екінші нөлді беріп жатқан кезімізде және бір 0 қосылады демек Және 7-ден берген кездесе 693. Демек, бұл тақырылам кете береді, шексіз, да? Но период болады. Шексіз 07-07 тақырылам кетті ма? Демек, 04 тақырылам тұрған санды қалсырмаң ішіне жазып қойымыз керек. 07 тақырылам тұрды деп. де бұндай вариантымыз са варианты болып есіпланатығын екен. Яни 0 бүтін периодта 07 болды. 12-ші самыста демек апай бөлшекке айналдыратын болсақ қаусырманың ішінде бір сан бар бір тоғыз беріледі үтір менен арасында бір сан бар бір нөл беріледі и үтірден кейінгі санның бәрінен үтір менен арасында арасындағы санды алып керек демек 21 бір бөлінген 90, асты үсті үшке бөлетін болса, үсті жеті болады 3 үшке бөлетін болсақ отыз болады демек бұл а варианты екен 14-ші есабымызда демек он үшінші есабымыз ә, номірі алдыңғы видеоға қойып көріп ә, алсаңыз болады 14 төртінші сабымыз ә, енді түрдің алдында сан бөлшектің алдына жазыла береді Қаусырман ішінде 2 сан бар 2-9 тоғыз берілуіміз керек үтір қаусырман арасында 1 сан бар бір ә, нөл берілу керек түрден кейінгі саллардың бәрінен 262-ден екіден алып тастаймыз үтір арасындағы санды минус кейінгісі бір қасыр... ә, бөлшек қаусырма ішінде бар 9, үстіне 15-тің өзі жазыла береді енді Есі афайтығым болсақ, 3 тұра береді. 262 ден екін алған кезімізде 260 қалады. Асты 990 минус ә, 1 пүтін. Астың үстің қысқарты жүрдеттің болсақ ә, Несе болады? 3-ке бөлеміз. Құл үстің үшке бөлсең 5 болады. Астың үшке бөлсек, 33 болады кейін дейін. мынадан нөллер қысқарып кетеді тоқсан тоғызды үшке көбейтіп жиырма алтыға қосуымыз керек мына дұрыс бөлшекке айналдыруымыз үшін тоқсан тоғызды үшке көбейткен уақытымыза екі жүз жеті оған мына үсті бетіндегі жиырма алтыны қосып жіберген кезімізде үш жүз жиырма үш болады екен үш жүз жиырма үш бөлінген тоқсан минус отыз үшті бірге көбейтсек отыз үш бесті қосып жіберетін болсақ отыз сегіз болатығын екен тең ұлма бөлім 99-дан болады тоқсан 99 тоғызды бірге көбейткен кезімізде ал отыз үшті үшке көбейткен кезімізде бөлімдері теңдеседі үш жүз жиырма үш минус жиырма төрт екі 11 тоғыз он бір ма он бір тең алып жіберген кезімізде үштен төрт алынса тоғыз нөл екі ұстыбеті 99. Мұна дұрыс бөлшек, дұрыс бөлшекке айландырып қоя болсақ біздер бұна. Я периодта берілген бекен. Ауа периодты берілген екен. Бөліп жіберіміз керек демек. Бағана формада 209-ды бөліміз керек 99-ға. Қалай бөлеміз, нешінен бөлсек болады ең. Екіден бірік. 18 біректі 18-19 бар алсақ. Бір қалады мынау бір он бір үтір берсек мына жаққа бір нөл қосылады бірден береміз тоқсан болады алсақ бір қалады мынау бір он демек және бір нөл береміз және бірден береміз тоқсан алсақ бір қалады бір қалады демек бір нөл келеді. және бірден и мына жақ бір бір болып шексіз дауым етіп кете демек бізде жазып қоюымыз керек екі мына жақта бір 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 болып шексіз даом етіп кетіп жатыр ма қауысырманың ішіне такарланып тұрған санның р бір, бірін жазып қоямыз біреуін жазып қоямыз демек екі бүтін периодта бір бір шексіз қайталанып тұра береді дегенді білдіреді бұл дегеніміз д да, варианты болып есаптанады он бесінші есабымызта он бесінші есапта қалай ісітейміз ә, шартынде айтып қойыпты қайсысы үлкен қайсысы кіші ә, соларды табуымыз керек біздер мынаны жайған кезімізде үтір бар арасында н алдасып кеттім мына манда нөл үтір болу керек мына маннда үтір шарт емес демек бұны жайған кезімізде біздерде нөл үтір бес таусырманың ішінде үш тұрыпты ғой сол үш қайталанып тұра береді дегенді білдіреді себебі нөл бүтін периодта үш периодта үш деп қойыпты ғой қаусырманың ішінде такарланып тұра беруші сан дегенді білдіреді екіншісінде қырық бөлінген тоқсан дейді қырық жетіні тоқсанға бөліп жіберетін болсақ біздерде шығады нөл бүтін бес периоды екі яғни екі такла тұра береді дегенді білдіреді шексіз кейінгісінде бір минус мынаны олық бөлшекке олық бөлшекті апай бөлшекке айнандырып аламыз қаусыманың ішінде бір сан бар болған үшін бір тоғыз өтенменн қа арасында екі сан бар 2 0 берледі 481-ден алып тасылуымыз керек 48-ді. Бұл травет 1 минус болып, 1 минус үсті бетін саплайтығын болсақ, 481-ден алып тасылайтын болсақ, 48-ді бізде де қалатығын екен, 433 бөлінген 900 деген жуабымыз. Тең. Енді мұнаң басына 900-ден беретіғын болсақ, бізде де қалады. 900 алынған 433 бөлінген 900. Ол тем болады. 900-ден 433-ті алатын болсақ 467 бөлінген 900. Енді 467-ні 900-ға бөліп жіберген уақытымызда бізде де қалады ғой. Екен 0.5 елу бір периодта сегіз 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 и кете береді енді салыстыруымыз керек біздер ә, мына салаларды салыстырамыз қайсысы үлкен қайсысы кішкентай қайсысы орташа демек бірінші ұзындығынан салыстырмаймыз бірінші санынан салыстырамыз сан нөл, нөл, нөл болып тұрды кейінгісінде бес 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 одан кейінгі санымыз 3, екі бір демек ең үлкені а екен ең кішкене А болады, одан кейін Б болады, одан кейін ең кішкене таяу болат мыса, С варианты болады, одан кейін бізде де мындай деген вариантımız С варианты болып есеп жанады. №16, 17, 18-ші сабағымыз, № жаңа көрген 15-ші сабағымызға осы ұсы есепке қарап ісліп біреміз. 19-шы есепімізде, 19-шы период берілген, соны жайып жіберетін -жай болсақ, төрт тәкірланып тұра береді дегенді білдіреді яғни тасырманың ішінде сан бар болатын болса сол тәкірланып тұра беруші дегенді білдіреді енді мынаисабмызда қалай істейміз екі -да, 25 бөлшекке айландып аламыз жиырма бес бөлінген он болады минус бір бөлінген сегіз онма бөлім қырықтан болады мынаның басына төрттен мынаның басына бестен болады төртке жиырма бесті жүз болады минус бес алған кезімізде тоқсан бөлінген 40 болады ас түсті 5-ке қысқаратын болса, ямаса со тұрсында 95-ті 40-қа бөліп жіберетін болсақ, біздерде 2 бүтін мұннан 375 деген жуамыз шығаты оны екен. Бұл период емес, бұл оллық бөлшек. Кенгісі сұ вариантымызда 1 бүтін 2 бөлінген 0 бүтін 5 бөлшекке айландырып алатығын болсақ, үтір жылыстыр жібереміз 12 бөлінген 5 болады, үстінен бір адым жылыстасақ астынан бір адом жазлады он екіні беске бөліп жіберген кезімізде біздеде екі бүтін оннан төрт деген жауабымыз қалатыын екен демек бізде салыстырамыз енді мынаны мынаны и мына периодымызды салыстыруымыз керек ең үлкені демек бірінші саннан салыстырамыз амесі екіден бастанған одан кейін төрт мынада үш мынада төрт демек б вариантымыз ең кішкентайы екен б кішкентай деп қоямыз ең кішкентайы одан кейін ә, да 4, 3 үшінші саны 4, ал да 3 үшінші саны жоқ яғни 0 болып кете береді бұяғы бе шексіз нөл болып тәкіліне ғой ал мына жақ деген. демек о, ең үлкені а одан кейін с варианты екен ең үлкені а болады одан кейін с а с б деген вариантымыз біздеде б вариантта берілген екен жауабымыз б варианты болады демек жигырмаыншы есамызға қараймыз жиырманшы де период берілген соны жайып шығамыз нөл тұр елу бес периодта елу жеті яғни елу жеті береді дегенді білдіреді кейінгісінде нөл тұр бес бес жүз елу жеті дейді бес жеті бес жүз елу жеті и л дегенімізде біздеде нөл үтір бес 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 жеті такарланып тұра береді дегенді білдіреді демек бұны ұзындығына қарап салыстырмаймыз бірінші санына қарап салыстырамыз Демек, хаммесінде бірінші саны нөл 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 екінші саны бес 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 үшінші санында бес 5, бес 5. төртінші саны бес бес 5-ші санымыз 7, 7, 7 хамес дегенде қазірше. Одан кейін 6-ші санымыз 5, 5, 7. Демек ең үлкені L екен. L деміз ең үлкені. Енді қазір 5, 5, 7 болды. Одан кейін кейін саны салыстамыз 7 менен 5. 2 үшін 7 менен 5. M үлкен екен 7 оқы себе. Мұна қазір 5 болып қалды. Демек одан кейін L-дан кейін M келеді. Ең үшкен N. Ең үлкені L, M, N мұндай вариантымыз біздеде а варианты болып есаптанатұын екен